енді балалар, бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын алдымен қазына аралына бару үшін кемемізге мынандай билеттерді алайық. Бұл билеттерді алу барысында біз қазір топқа бөлініп орнына отыра қойып. Ал енді балалар, жаңа сабағымыздың тақырыбын ашу үшін біз мына кемеміздегі адасқан әріптерді, сол әріптерді ретімен орналастырамыз, және содан біздің жаңа сабағымыздың тақырыбы шығады. Олай болса, Кәусар бастай ғой. Жұлдыз. Өте жақсы балалар, бәрекелді. Сонымен бүгінгі біздің тақырыбымыз қалай аталады екен балалар? Шежіре. Олай болса, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы менің ата тегім қайдан бастау алады. Демек, біз бүгінгі сабағымызда шежіре туралы сөйлесеміз балалар, яғни жеті ата туралы. Олай болса, бүгінгі сабағымыздың мақсатын қойып алайық. Бүгінгі сабақта біз не білгіміз келеді? Кәнеки, бәріміз бірге айтайық. Бірінші, не істейміз? Шежіре таратудың маңызын білеміз, және өз ата тегіміз туралы үйренеміз. Түсінікті ғой, иә балалар? Жақсы. Анықтамасында адамның ата жағынан тегін таратудың нақты жүйесі. Әрбір қазақ баласы өзінен бастап жеті атасының аты жөнін. Енді балалар, тапсырма бізде банкомат әдісінде банкоматқа келіп, сұрақтарға жауап беру арқылы монета жинаймыз. Өйткені біздің сандығымыз аралға саяхат болғандықтан біз сандығымызды толтыруымыз керек қой. Ол үшін бізге монета керек. Кәнеки тақтаға шығады бізде Кәусар. Неге монета таңдай ғой? Жақсы. Ал, сұрақ. Шежіре дегеніміз қазақ халқының әулетті таралуын және күрейін шежіре деп атайды. Өте жақсы, бәрекелді. Міне сандығына бір монета отыра ғой. Келесі бізде Ильяна келе ғой. Келесі монета бізде жеті ата өлеңін бірге қосып айтамыз. Жүремін, көмек аттап жүремін, кем бала айжатайып, кем жүремін. Біріншісі мен болам, екіншісі өзай. Біз қазынамызды алтынға толтырып алдық. Әлі де жетіспей тұр екен қазынамызға алтындар. Енді соны толтыру үшін келесі тапсырмаға назар аударамыз. Айбар келе ғой. Өзің қалаған сандықты таңдар. Роботтың сұрақтарына жауап бер. Өте жақсы. Олай болса балалар, бұл жерде бізде жеті атаны ата дейді. Яғни өзіңнің жеті атаңды айтып бере ғой. Құдайберді, Бәйдел, Көлек, Айбас, Жылтыр, Дәуренбек, Жанайбек, Айдар, Айбар. Бәрекелді, жарайсың Айбар, отыра ғой. Келесі кезекте атамыздың жеті ата туралы, тектілік туралы мағлұматына назар аударамыз. Тектілік сөзінің өзі тек сөзіне шыққан. Қазақ халқы әулеттің шығу тегі мен таралуын шежіре деп атайды. Қазақ халқы Бұл жерде жеті аталарымызды әуе ағашына орналастырамыз, жеті ретімен. Әке, ата, арғы ата, баба, төк ата, тек ата. Бәрекелді, жарайсыңдар балалар. Қазір сіздерге де қоржындарыңызға бір алтын. Отыра қойыңдар. Бірақ жеті ата туралы болғандықтан достарыңмен сұхбат алмасамыз кәнеки. Сәлем досым. Сәлем. Сен жеті атаңды білу үшін не қажет деп ойлайсың?
Жеті атаны білу үшін бала, әке, ата, арғы ата, өз бабан, төп ата, тек ата. Дұрыс. Мен де сөйтіп ойлаймын. Сау бол. Сау бол. Ал енді балалар, бүгінгі біз сабағымыздың мақсатына жете алдық па? Бірінші мақсат бізде жеті атаны білу туралы, шежіре туралы болған. Білдік па шежіре туралы? Келесі Аякөз. Сабақ мақсатына жете алдық па? Жете алдық. Олай болса, су құя ғой гүлге. Бәрекелді. Келесі. Олай болса балалар, бүгінгі сабағымызда белсене атсалысқан оқушыларды Instagram арқылы бағалаймыз. Аяруға 1 балл, заңға өте жақсы қатысты Айкөркем. Ал балалар, сандығымызды алтынға толтырып алдық, келесі аралға саяхаттауға дайынбыз ба? Өте жақсы.